Ықылас дүкен латындағы ұлттық музыкалық аспаптар мұражайы жаңа жәдігермен толықты. Атақты кеші Ықыластың қобызы реставрация жасалып, дәлме-дәл көшірмесі Алматыдағы мұражайға табысталды. Биыл кешінің туғанына 180 жыл. Қара қобыздың құрметіне орай Ықыластың күйлері орындалып, тарихи деректер айтылды. Айта кетейік, ұрпақтан ұрпаққа мұра болып келген кешінің қобызы 2008 жылдан бері Жамбыл облыстық өлкетану мұражайында сақтаулы. Оның көшірмесін тұрғындар енді Алматыдағы музейден көре алады. Шеберлер осы аспаптың үлгісінде тағы 200 қобыз жасап, өңірлердегі музыкалық мектептерге тарту еткен. Ұсталар әртүрлі ғып жасайды да қобыздарды. Негізі мақсат осы Ықылас дүкенінің қобызы эталонды болып, стандарт болып, сол қобыздың үлгісімен жасалып, бұрынғы көне қоңыр дыбысты қобыз Ықыластың қобызы арқылы да жеткізуге болады.